Қайырлы таң, жомарт жерім, ер жерім, өзендерім, көлдерім. Қайырлы таң, кер миықты, кең далам, құба жолды белдерім. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде таңжарық ақпаратты сазды бағдарламасы. Алдағы берілген уақытта сіздерге қызмет ететінмен Мадина Мұратбекқызы. Бүгінгі күндеріңіз жақсы жаңалықпен басталып, тек сәттілікке толы болсын деген ізгі тілекпен біз бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Бүгін 7 қыркүйек күн сәрсенбі, соғыс ойыншықтарын жою күні. Бұл күн 1988 жылы дүниежүзілік ата-аналарының қамқорлығынан айырылған және жетім балаларға көмек қауымдастығының бастамасы бойынша алғаш рет аталып өтті. Осы күні соғыс ойыншықтарын тәттілерге және жұмсақ ойыншықтарға ауыстыру қабылданған. Орта ендіктерде ауарайы үлкен өзгергіштікке ие. Ол күн сайын тіпті күніне бірнеше рет өзгеруі мүмкін. Бұндай құбылыс әсіресе Ақшта жиі кездеседі. Ол жайында Марк Твен, егер сізге жаңа Англияның ауарайы ұнамаса, онда бірнеше минут күте тұрыңыз деген. Бірақ оның да жақсы жағы бар. Себебі ауарайы өзгермесе, 10 адамның 9-ы әңгімеге тақырып таба алмас еді. Спорт адамның рухани әлемі үшінде өте маңызды. Мамандардың айтуы бойынша, күйзеліске ұшыраған сәттерде дене жаттығуларына ерекше ден қойылса, жаңа құлшыныс пен тың серпіліс аласың. Денсаулықтың баға жетпес байлық екенін ескерсек, әр таңымызды жаттығумен бастау арқылы өмір сапасын арттыруға болады. Ендеше қымбатты көрермен, экранға жақынырақ келіңіздер, дәл қазір кезек таңғы жаттығу айдарында. Армысыздар көрермен, қайырлы таң. Бүгін біз сіздермен таңғы жаттығудың келесі нұсқасын көрсететін боламыз. Бірінші жаттығуымыз ол екі қолымызды белге қойып, басымызды оңға қарай 4 рет, солға қарай 4 рет айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығуымыз екі қолымызды иығымызға қойып, алдыға қарай, артқа қарай айналдырамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығуымыз бір қолымызды белімізге қойып, екінші қолымызды жоғары көтеріп, екі жаққа қарай созыламыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығуымыз қолымызды созамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығуымыз аяғымызды созамыз. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Келесі жаттығуымыз қолымызды алдымызға созып,
екі аяғымызды созып тигіземіз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Осымен біздің таңғы жаттығуымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар. Арнамызға жаңа қосылған көрерменге тағы да қайырлы таң. Тікелей эфирде таң жарық ақпаратты сазды бағдарламасы. Ал дәл қазір күнделікті дәстүр бойынша күн сауалын ортаға тастайтын уақыт келді. Ендеше мұқият болыңыздар. Иммунитет туралы ілімнің негізін салған ғалым. Сұрақтың жауабын білсеңіздер, хабарласып, ой бөлісе отырыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 872-82. Ал байланысу мүмкін болмаған жағдайда экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp және Instagram әлеуметтік желісі сіздер үшін онлайн, өз нұсқаларыңызды хат күйінде жолдасаңыздар болады. Қымбатты көрермен, еске сала кетейік, алғашқы әрі дұрыс жауап берген көрерменге шығармашылық ұжым Өзімнің атынан арнайы дайындаған сыйлығымыз да бар, сондықтан қап қалмаңыздар. Бүгінгі күн сауалына жауап берем деп хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, байланыстасыз. Қайырлы таң. Таң жарық бағдарламасы. Сағдарық бағдарламасының сәрсенбі сәтті күнгі түзгініміз саушы Мадина қызым. Қайырлы таң, барсата, қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет айналайын. Сіздерді көргіп, таңертеңгі жаттығуларымды жасап, сүрлік ақпараттар беріп отырғандарыңызға біз дән риза қуаныш ниетіміз, осы көңіліміз ауыл болсын, таңдарық бағдарламасын көрейік, сұрақты жауап беріп көрейік, сұрақтан ескі жаңалықтарын естіп жаңалық деген жағдайменен отырамыз айналай. Ал енді бүгінгі сәрсен бүгінгі сұрақтарымыз мынау иммунитеттің алғашқы иммунитетті ашқан ғалым кім деген сұрақ екен. Ал иммунитет дегеніміздің өзі денсаулық журналында мен оқығанда иммунитет дегеніміз адамға әл қуат беретін, күш беретін ғалым деген мағынада екен. Адамға иммунитет деген әл қуат күш. Ал енді соны асқан Таласбек Әсемқұлов деген азаматтың аты аталып тұрды сол жерде, сонда соғысының еңбегі деген анау осында еңбекті мен ана тамақтану ғылым академиясын академигі кімен шорма кімен атын ұрып қалдым. Өзім 92-95-ке келді ғалым адам Шорманов. Сол үшінің бір сөзінде де солай Таласбек Әсемқұлов азамат осындай жағдай иммунитет туралы ғылым академиясы ғылымды дәлелдеп шыққан деген сөздері бар еді айналайын. Енді өзіңіз осы сұрақты байқап отырсыз, иммунитет ғылымының негізін салған кім деп. Өзіңіз иммунитеттің жоғары болуына қаншалықты мән бересіз? Енді иммунитеттің жоғары болғаны өте жақсы қабілет қой. Өйткені біздің алдымыздағы пандемияда бірнеше рет ауырып, бірнеше рет, екі рет, үш рет қайталанып, карантиндің несінде өттік, сол өзде ауырды. Мен өзім екі рет ауырдым. Біріншісінде де, екіншісінде де. Сол емінде кішкене өзі дәрігерлердің көмегіменен, сонымен өзі ана маған сол жаңағы Шорманов ақсақалдың айтуы бойынша, мынау жылқының етін жеу керек, жылқының сорпасын ішу керек. Жылқының ғана, өйткені қойдың еті мен қойдың еті ауыр, сиырдың еті де ауыр майлы болып келеді. Жылқының еті, жылқының қарыны, қартасы, осы қарыны, қазысы, сорпасы иммунитетті көтергенге өте пайдалы. Осы дегеннен кейін сол
сол жағына көп көңіл бөліп, осындай менен кішкене арасында саумал ішіп, қымыз ішіп, осындай жылқының өнімдерін ғана пайдаланып, отбасымыз Гүлнәр екеумізде содан кейін кішкене жақсы, көңіл күйіміз жақсы, жаман емес, біз айналайын жақсы. Тамаша, ал қандай дәрумендер қабылдайсыздар? Арнайы бір дәрі-дәрмек қабылдайтын кездер бола ма? Осы витамин, денсаулықты жақсарту үшін дейтін? Витамин С, витамин В деген дәрумендерді дәрігерлер нетіп береді, жазып береді, сол нұсқау жасайды, сол витаминдерді қабылдаймыз, ана аптекалардан алып, немесе кейбір уақыттарды өздері тегін беріп қалады кейбір уақытта. Сатып алуыңызға тура кеп қалады. Енді дәрігерлердің кеңесіне сүйенетін болсақ, жылына бір мәрте толық тексерілуден өтіп тұру қажет. Ал өзіңіз дәрігерге қаншалықты жиі барасыз? Мен анау, мені 64 жылы әскерге алынып, Каспийдің физкультурный факультетінде оқып жүріп, содан 66 жылы әскердің Астрахан облысында Капустыньяр деген Совет үкіметінде Капустыньяр ракетный космический войск. Сонда механик запрашик болып жүріп ауырып, жеткеймені жұмыс жасап жүріп ауырып, комиссия өтетілдінде, содан екінші топтығын бөдекпен комиссия өтетіліп қайттым ауылға. Содан қазір бүгінгі таңда бірінші топтағы мүгедек бір приравнық участникам байы деген статусым бар. Сонда сол неменен өзі дәрігерлер бізге жыл сайын өзі қарап, өзі тексеріп, курортына санаторий екені жібереді. Алматыға, Астанаға, госпиталға арнайы путевкімен жіберіледі. Сонда дәрігерлердің еңбектерінің, көмектерінің арқасында жүріп жатқан адамның бірімін айналайын. Тамаша, керемет. Енді барсата өзіңіз айтып жатсыз, етті көп жесе, дәрумендерде көп болады, денсаулық мықты болады деп. Оның үстіне қазір күз мезгілі, жеміс-жидектің барлығы пісіп жатыр, дәрумендердің барлығы осы жеміс-жидектерде бар, оны да жиі тұтынған дұрыс, е? Енді жемісті міндетті түрде жейміз ғой, өйткені біз енді жазда жемісті жей алмайтын территорияда тұрамыз. Ана Өзбекстан деппін қойшы, кешір айналайын. Шымкент, Жамбыл, осындай Түркістан облыстары, олар енді теплицада жасап, қыста да жеміс-жидек жатады. Менің Шымкентте, Манкентте бір жолдасым бар еді, есті бұрақын. Соның баласы үйден соның тойына барғанда, декабр айында ол жаңағы жемісті күлігіне құлпынайды, соның кейін таң құрайды, кәдімгіде теплицада өсіріп, помидор қызанақты, соны пайдаланып жеп отыр. Әлі бізде ондай жағдай жоқ еді, енді жағдайы бар адамдар жасап жатқан шығар, сондықтан жағдай келген сайын болса, үзбей пайдаланып отырғанға не жетсін. Иә, қолдан келгенше барлық дәрумендерді қабылдап жүрмін дейсіз ғой, тамаша. Қолдан келгенше жеп отырғанға не жетсін, айналайын. Рахмет, барсата, жауабыңыз қабылданды, айтқан кеңестеріңізге алғысымызды білдіреміз. Хабардың соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Қымбатты көрермен, дәл қазір кезекте таңғы ақпарат айдары, мұқият болыңыздар. Мемлекет басшысы Мәулет Әшімбаевты қабылдады. 42-тің 14-і мен 15-і күндері Елордада өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезіне дайындық барысы айтылды. Президент қабылдауында болған Сенат төрағасы съезд хатшылығының меңгерушісі Мәулет Әшімбаев форумға 50-ге жуық елден 100-ден аса делегация келетінін жеткізді. Аталған жиынға Рим папасы Франциск, Әл-Азхардың жоғарғы имамы Шейх Ахмад, Ат-Тайеп және басқа да діндер көшбасшылары қатысады деп жоспарланған. Қостанайға Нұрсұлтаннан гуманитарлық жүк тиелген тағы 8 көлік жөнелтілді. Қажетті гигиеналық заттар, ұн, қант, сусын аймаққа жеткізілді. Ауызбіршіліктің арқасында 8 жүк көлігі лық толы азық түлік пен керек жарақты жұрт бірақ күнде жинаған. Мәслихат депутаттары, волонтерлар, белсенді жастар мен кәсіпкерлер де сырт қалған жоқ. Өрт кезінде зардап шеккендерге көмек көрсету жөнінде штаб әлі жұмыс істеп жатыр.
АКШ пен Қазақстанның экономикалық серіктестігі нығайып келеді. Екі ел бұл жарты жылда 1,3 миллиард долларға тауар тасыған. Бұл былтырғы жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 44%-ға көп. Көңіл көншітетіні импорт көлем артқан. Яғни Қазақ сахарасынан мұхит асатын тауарлар 10%-ға өскен. Дегенмен бұл көрсеткіштер екі тараптың да әлеуетіне қарай тоқмейілсіп, тоқтап қалатын жетістік емес. Елімізде әйелдердің зейнетке шығу жасын көтеруге мораторий жарияланады. Мұны ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров үкімет отырысында мәлімдеді. Ведомство басшысының айтуынша, 2028 жылға дейін зейнет жасын 61 жас деңгейінде қалдыру үшін арнайы заң қабылданады. Әйелдердің зейнеткерлік жасына қатысты көпшіліктің бұл талабы жайында президент өз жолдауында айтқан еді. Ресейде жолбарысты Қазақстанға қайтару бағдарламасы ұсынылған. Бұл туралы Қазақстан Республикасының экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Алғашқы тұран жолбарыстары 2025 жылы пайда болуы мүмкін. Ол үшін Ресейден генетикалық жағынан бірдей амур жолбарыстары әкелінеді. Қайтару бағдарламасының алғашқы 10 жылының жалпы құны шамамен 15-20 миллион еуроны құрайды. Бағдарламада бастапқы популяцияны қалыптастыру үшін 10-нан 20-ға дейін жолбарыстар әкелу қарастырылған. Ұлттық құрама әлем чемпионатына дайындық жүргізуде. Байрақты бәсеке 42-тің 10-ы мен 18 аралығында Сербия астанасы Белградта өтеді. Қазір палуандарымыз жан-жақты дайындалып жатыр. Мадияр Құрамысов баптайтын еркін күрес шеберлері Алатау бөктерінде тер төгіп жүр. Алаңсыз дайындық жүргізуге федерация барлық жағдайды жасады. Тауға шығып дене күшін нығайттық. Енді кілемде техника мен тактика бойынша жұмыс жасаймыз, дейді бас бапкер. Жазда Тунис пен Румынияда өткен халықаралық турнирде еркін күрес шеберлері тәуір нәтиже көрсеткен еді. Әсіресе Азамат Дәулетбеков пен Нұрғожа Қайпанов және Рахат Қалжан мен Болат Сатаев секілді тәжірибелі жігіттерге бапкерлер сенім артып отыр. Бүгінге ақпараттар легі осындай, ал қазір біздің күн сауалына жауап берем деп хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, байланыстасыз. Алло, саламатсыз. Сәлеметсіз бе? Сұраққа жауап берейік деп едік, иммунитет туралы ілімінің негізін салған ғалым алғашқы кім деген? Я мархабат, сізді тыңдап тұрмыз. Алғашқы ғалым Мечников Илья Ильич деген Ресей биологы атақты. Ол көптеген ізденістер жасап, сол иммунология туралы ең алғашқы сол ілімінің негізін салған ғылым әлемдегі. Тамаша, сіздің пікіріңізше Илья Мечников, я? Иә, өйткені ол өте атақты биолог, ғалым. Оның ең алғашқы еңбектері сол кісінікі деп ойлаймын. Талдықорған қаласынан, иә, Айбол Қожатайұлы. Айбол мырза, ал өзіңіз осы иммунитетті көтеру үшін, жақсарту үшін қандай дәрумендер қабылдайсыз? Жоқ, күзде мысалы қыста иммунитет түседі ғой, сол үшін тосап, немесе мына мұздатылған жемістер, соны қыста жей, мысалы мына кәдімгі витаминдерден аулақ жүремін, өйткені тек қана мына таза біздің табиғи Қазақстан жемістеріне ғана мен соны ғана тағам ретінде өзім жеп сол жерден витамин аламын. Біздің мына Жетісу облысының тек қана соны өнімдерін, Қазақстан өнімдерін ғана тағам ретінде жеп отырам. Сол жерде витаминдерді өзіме алам. Иә, жоғарыда көрерменіміз Барыс ата айтып өтті, ет жеу керек, жеміс жидектерді тұтыну керек деп. Иә, сол күнделікті керек нәрсені жеп отыру керек, сонда иммунитет мықты болады. Егер оны жемесең, иммунитетке жетпейді, адам әртүрлі ауруларға душар болады. Бізде енді қазақ халқында халық еміне жүгінетін болсақ, көбінесе ақ өнімдерді тұтынады, иә? Сау мал ішіп жатады. Қымыз, шұбат. Иә, қымыз, шұбат, айран, сүт секілді. Ал өзіңіз осы аққа жақынсыз ба? Иә, айранға. Өйткені ең аз дегенде жетісіне үш рет айран ішіп отырамын, өйткені ол асқазан және ішекке өте пайдалы. Оны біздікілер тек қана мына йогурт, йогурт дейді, бірақ біздің кәдімгі айранымызға ештеме жетпейді. Иә, қазіргі таңда енді зауыттық
айрандар көп кездесет, десе де қолдың айранына жетпейді дейсіз ғой. Жетпейді, ол таза өнім. Тамаша. Рахмет, Айбол Мырза, жауабыңыз қабылданды. Хабардың соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Жұлдыздар бүгін достыққа берік болу керектігін айтады. Себебі жора жолдастарыңыз көмек сұрау мүмкін. Сондай-ақ астрологтар 12 белгіге де сабыр сақтап, жіті ойланып, қадам жасаңыздар деп ескертеді. Иммунитет табиғи және жасанды болып бөлінеді. Табиғи иммунитет адам ауырғанда пайда болады да, сол аурумен екінші рет ауырмайды. Табиғи иммунитеттің ұзақтығы әртүрлі. Кей ауруларға иммунитет өмір бойы сақталады, ал кейбіреулерінің иммунитеті қысқа мерзімдік болады. Жасанды иммунитет ауырған адамның немесе жануардың қанынан алынған дайын антиденелерді немесе әлсіздендірілген антигендерді егу арқылы жасалады. Осылай кейбір аурулардың алдын алуға болады дейді мамандар. Енді иммунитетті жақсартудың оның ұзақ уақытқа сақталуының ең бір керемет жолы ол дұрыс тамақтану. Бізде әсіресе спортқа жақын адамдар дұрыс тамақтануды қадағалап жүреді. Ендеше қымбатты көрермен, Қонаев қаласынан көшпелі студиямыздан спорт жаттықтырушысымен әріптесіміз Мәди Мәлік сұхбаттасып қайтқан екен, кезекті көшпелі студия айдарына береміз. Қайырлы таң қазақ елі, бізде көшпелі сұхбат айдарында кезекті қонақ Қонаев қаласында орналасқан Қонаев топ тим клубының жаттықтырушысы, панкратион греплингтан спорт шебері, қоян қолтық әскери ұсыстан спорт шебері Ибраимов Димаш ағамыз. Димаш аға, сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Сізбен бірге осы Қонаевтағы спорт туралы әңгімелесек пе деп отырмыз. Ассаламу алейкум бауырым, қош келдіңіздер. Қонаев топ тим клубы жаңа айтып кетсем, оның алдында мен Арыстан жекпе-жек клубында бапкер болып істедім. Содан кейін ол жақтан келісім шарты доғарып, өзім жеке өз қапшағайда туып өскен балаларға Қонаев қаласында қазіргі соларға бір жеке зал ашқым келіп, өзімнің арманым болған солай Қонаевта өзіме балашаға өсіріп отырмын. Өзімді осы Қонаев қаласында уже местный болып кеттім, былайша айтқанда. Неге осы Қонаев топ тим атамасқа дедім де, сол осы 8 ай болды бөлініп шығып, өзім жеке клуб ашып, балалар дайындап жүрмін. 200-ге дейін шәкіртім бар, оның ішінде 4 жастан ең үлкен шәкіртім 48-де үлкен кісі, бірақ сол ардагерлер арасында төбелесіп жүр, күресіп жүр, өзім сол спорт жағын дамытып. Менде 18 ұлт не дайындалады. Бәрі бір қазанда бауыр болып дайындалады, ешқандай мен сен деген жоқ. Енді біздікі кішкене әскери, қалай десем болады, боевой вид деп айтсам да, кішкене қаталдау вид, панкратион греппинг деген. Балалар соған көніп, оның арасында қыздарым да бар, оны көніп, соған сыдап, үлкен-үлкен додаларда, жарыстарда жақсы нәтиже көрсетіп жүр. Аллаға мың шүкір. Осы жылы 5 баламның ішінен 2 балам Қазақстанда өтті. Панкратионнан бір қызым, Лагминенко Лиза деген, Жарылқасым Ерман деген балам, олар осы жылы Қазақстаннан жеңімпаз болып қайтты. Аллаға мың шүкір. Аға, мына нәрсеге тоқталып өтейікші, сіз жаттықтырушы ретінде таныстырдық қой. Енді өзіңіз айтып отырсыз, 18 ұлт өкілі жаттығады деп, оның арасында ересектер де бар, балалар да бар деп. Бірақ енді қай жастан бастап сіз балаларды тәрбиелейсіз? Менде 4 жастан 6 жасқа дейін бір группа болады топ. Ол жерде оларды төбелеске үйретпейміз. Олардың дене құрылысын, икемдігін, жылдамдығын, кейбір балалардың тілдері дамымаған, бірақ дене мүшесі жақсы. Ол балалардың арасында жүріп, қазақша сөйлейді, орысша сөйлейді дегендей бір-бірімен тіл шығады кейбіреулер. Кейбіреулері нәзіктеу болады, ана балаларға қарап ойнап, олар да жақсы дамып кетеді дене құрылысы. Олардыкі 4 жасын 6 жасында группамның енді подготовительный деп қоямын, алдын ала дайындық группасы деп қоямын оны. Оларды келешекте 7 жасқа дейін оларды келесі группаға дайындаймын. Мықты-мықты дарымды балаларды аламын да уже үлкен группаға жіберемін. Бұл не ғой? Сита сияқты ғой, сол жерде іріктейміз, нормально жақсы результат балаға көрсеткен баланы аламыз да
басқа группаға барады. Ол жерде жақсы дамығандар, дальше соның үлкен группаға дейін барады, үлкен-үлкен додаларға шығаруға бастаймыз. Тоже бір экзамен класс сияқты ғой, бірінші класс, екінші класс, үшінші класс сияқты өседі балалар. Димаш аға, енді мына нәрсеге тоқталып өтейікші, сізді жаттықтырушы ретінде таныстырдық қой. Осы аралас шекпе-жекте жаттықтырушы болу үшін қандай да бір лицензия немесе бір рұқсатнама керек пе? Бапкер болу үшін біріншіден мен өзім ойлаймын, көрінген адам бапкер болам деп қазіргі данный момент енді өтірік емес. Көп қой қазір, бір-екі рет жарысқа шығып алады да, мен спортсменмін, мен бапкермін дейді де, баланы түсінуді білу керек деп ойлаймын мен бірінші. Баланың қимылын, баланың не сөйлеу емес, бір қарағанда баланың психологиясын сезінуді білсең, баламен істеуді білсең, бала не саған сөйлемей көзбен не жеткізіп келіп тұр, соны түсінуге білген адам, мен ойлаймын, бір жағынан педагогикалық, бір жағынан бапкершілікте сол бала сол кезде дамиды деп ойлаймын да. Ол мысалы бапкер біріншіден педагогикалық образование болу керек. Мен өзімнің негізгі субъективті ойым, баланы тануды білу керек. Педагогикалық образование болса, вообще мүлдем жақсы. Екіншісінен өзі спорт шебері болу керек. Оны түсіну керек те, өзі тер төгу керек, салмақ қою керек, төбелестің де, жеңістің де, жеңілістің де дәмін тартуды білгеннен кейін ол бапкер болады. И үшіншісі балаға сол өзінің несін бапкерлік жұмысын ол сүйсініп істеу керек. Сүйсіну керек сол жұмыс. Сол кезде бала дамиды деп ойлаймын. Енді негізі өзімнің ойым. Жақсы, Димаш аға, енді Қонаев топ тим деп айттыңыз ғой клубыңызды, иә? Осы уақытқа дейін клубтың жетістіктері бар ма? Клубтың жетістіктері именно осы 8 айдың ішіндегіні айтсам, Қонаев топ тим деп егемендік алып, шығып соның 8 айдың ішіндегісін қорытындыласам, Қазақстан, міне чемпионат Қазақстанда жақсы өнер көрсетті балаларым, жүлделі болды. Енді екеуін атағанмен қалған балаларым жүлделі орындарын қайтып қайтты. Кішігірім үлкен облыстық турнирлар болады. Мысалға облыспен біз сырт жақтарға көп шығамыз, ол жақтан жақсы нәтиже көрсетіп жүрген балаларым көп. Көп, өте көп. Жақсы, Димаш аға, енді сіздерге белгілі, бірақ бізге белгісіз грэплинг деген өзі қандай спорт түрі? Грэплинг деген грэплингтің мысалы біз грэплингтің ішінде АИГА деген нұсқауы болады. IDDC олар көп бөлінеді, UAV деп, бірақ оның ішінде ең мен өзіме станысым, өзіме ұнағаны АИГА нұсқалы. Ол кішкене қатыгесіздік жоқ, кішкене балаларға кішкене жеңілдік жасалғанда, көтеру алып қадау, қолын сындырып кету, аяқтарын сындырып кету деген жоқ, онда кішкене ережесін дұрыстап именно балаларға жасап қойған. Грэплинг деген енді аударған кезде ұстау, хватать дейді, ұстау деген мағына білдіреді. Бұл грэплингтің ішінде именно күрестен, именно күрестің самбо болсын, дзюдо болсын, вольный болсын, грек-рим болсын, поясной жа болсын, қазақша күрес болсын, сол күрестердің әр элементарын бірге қосып грэплингтің жасап қойғанда, ол жерде отырып алып та күреседі, жатып алып та күреседі, тұрып алып та күреседі. Бұның мақсаты асаным қылқындыру, ауыр тұп әдісі. Сонымен жеңбесе уақытпен жеңуді тоже болады, бірақ асаным мақсаты қылқындыру, ауыр тұп әдісі. Димаш аға, енді өзіңізге белгілі Қонаев Алматы облысының орталығы болды. Осыған байланысты сіздердің салаларыңызда ел чемпионатын өткізу ойда жоқ па? Алла қаласа деп ойлаймыз енді. Біздің мысалға Панкратион Грэплинг Федерациясының президенті Қазақстан Республикасында Микеев Сағынаға ағайымыз, ол сол кісіміз біздің ең бастық, өзіміздің ағайымыз ғой, бастық деп не болады, өзіміздің ағайымыз ол кісі. Істейтін көп нәрсені үйретіп, әлі күнге дейін өзінің арқасында сүйреп жүрген үлкен кісі ағайымыз ол. Енді ол кісі Құдай қаласа мына облыс центрі болғаннан кейін бұйырып жатса, бір үлкен бір республикатқа деңгейінде, Қазақстанның деңгейінде бір жарыс өткізеді деген ой бар. Біз соған енді негізі дайындалып жүрміз. Жақсы аға, енді сіздердің салаларыңызда осы аралас шекпе-жек саласында бір қиындықтар бар ма? Аралас шекпе-жек именно Панкратион грэплинг жағынан, именно сол федерация жағынан көңіл бөлу
көңілі бөлгені бізге ешқандай қарсылығым жоқ. Наоборот, жақсы, біздің ағайымыз, каждыйымызға әлініп тұрсақ тартып алады да итеріп тамайды. Жақсы. Біздің асылының қиыншылығы, қиналы жүрген кезіміз, өтіргеміз, не только біздікі, басқа да спорт түрлерінде де. Қазіргі Қапшағай Қонаев қаласындағы нені айтсам, қиындығымыз бізде сол дайындалатын зал. Мысалға мен оның алдында басқа жақта тренировка жасадым, ана өзім неге екеме не, отдельно зал ашып. Ол жерде де үкімет келді, облыс болды деді, міне бәрі спортшылар, не только спортшылар, көп адамдар қазір залсыз қалып отыр. Мына данный момент мына осы біз қазір дайындалып отырған залды үкімет мысалы алып алды. Бізге определенный уақыт берді босатындар деп. Енді қай жерге барамыз? Вот қазір баланы жинап алдық, жиналды бала. Келді, ой, ағайға береміз, үйренеміз деп. Ақ келді ме балалар, ата-аналар? Енді қазір сол баланы сидіру біздің мақсатымыз енді. Кішкентай залға, менде мысалға 200 адам дайындалады, 200 адамды 20-дан бөлсем, мен үй көрмеймін. Ертеден кешкеден залда болуым керек, менде балашаға дегендей. Сол үкімет жағынан кішкене бұл жақсы бір. Осы, даже осы істеп отқан залымызды алмаса ғой. Тиспесе ғой, әне дайындалыңдар, істеңдер, тиспейміз деп. Бірақ бизнесменнің көзқарасы басқаша, спортсменнің көзқарасы басқаша. Тимаш аға, осы алтын уақытыңызды бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Балаларыңыз енді жетістікке жете берсін, Қазақтың көк туын желбіретіп, жеңіспен орала берсін. Құрметті көрермендер, сіздермен болған Мәди Мәлік. Келесі аптада кездескенше, аман, сау болыңыздар. Иммунитеттің туа және жүре пайда болған түрлері де бар. Мысалы, кейбір жануарлардың аурулары адамға жұқпайды. Себебі адам организмінде тұқым қуалаған сол ауруларға қарсы тұру қабілет болады. Иттің немесе шошқаның обасы адамға жұқпайды. Бұл туа болатын иммунитет дейді. Ал жүре болатын иммунитетке адам ауырғаннан кейін немесе түрлі екпеден кейін пайда болатын жасанды қабілет жатады. Иммунитетті жалпы және жергілікті деп те бөледі. Бүкіл организмнің ауруға қарсы тұру қабілеті жалпы иммунитетке, ал жеке бір ұлпалардың немесе мүшелердің қабілеті жергілікті иммунитетке жатады. Қымбатты көрермен, егер де өзіңіздің иммунитетті жақсартуға арналған арнайы әдістеріңіз болса, хабарласып, ойыңызды бөлісе отырыңыз. Байланыс нөміріміз 401757, қаламыздың коды 872282. Ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Адам күлген кезде бет бұлшықеттері қатайып, бетке қан тарайды. Күлкі бетке жасалған жаттығу ғана емес, ерте қартаюға қарсы құрал. Бет терісінің саулығы. Ендеше бет бұлшықеттеріне жаттығу жасап алайық, кезек көрсең күле бересің айдарында. Көрсең күле бересің. Бүгінгі видео топтама әдеттегідей өте қызықты, экранға жақынырақ жайғасыңыздар. Тыныш тұрған тауыққа тиісіп, таяқ жеп алды. Балалар қорқып жатса жарасады, үлкен кісілерге не жоқ дейсің? Дәл сондай жағдай тағы да қайталанып отыр. Бір айналдырамын деп шыр айналдырды. Мұнаид футболшымен суретке түскісі келіп жүр ғой деймін. Chamou pra
Үйректің әбден мазасын алған қой шамасы. Алғашқы кезде сәбидің денесінде антиденелер аз өндірілет. Өйткені ондай антиденелер ана сүтінің құрамында болады. Баланың иммундық қабілеттері күшті дамитын кез 1 жастан 10 жасқа дейін. Онан әрі 20 жасқа дейін иммундық қорғанысы бір шама төмендейтте 20 жастан 40 жасқа дейін тұрақталады. Ал 40 жастан аса біртіндеп нашарлай бастайды. Әсіресе жыныс мүшелерінің қызметі әлсіреген кезде иммундық қабілетте төмен болады екен. Қымбатты көрермен, егер де осы иммунитет ілімінің негізін салған ғалымның кім екенін білсеңіздер, хабарласып ой бөлісе отырыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, қаламыздың коды 872-82. Ал байланысу мүмкін болмаған жағдайда экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp және Instagram әлеуметтік желісі сіздер үшін онлайн, өз нұсқаңызды хат күйінде жолдасаңыздар болады. Косметолог кәсібі алғаш рет ежелгі Грекияда пайда болған. Әйелдерге бет кемшіліктерін арылуға көмектескен адамды космет деп атады. Ол массаж, сумен емделу, есмай жағуға кеңес берумен қатар беттің кемшіліктерін косметикамен жасыруға көмек беретін. Ендеше қымбатты көрермен, дәл осы тақырып жайында бейне материал дайындаған едім, кесек бір тарих айдарында. Сәнді және емдік косметика ежелгі Мысырда танымалдылыққа ие болды. Ондағы сұлулар шаштарын бояп, опа, қабақ бояуын пайдаланған еді. Папирустарда египеттік арулардың сұлулыққа жету үшін косметикон деп аталатын қара үгіндіні көздеріне, мыс малахитін маңдайларына жаққаны суреттеледі. Оны жуып кетіру үшін ұнтақталған кірпіш, құм немесе күлді пайдалануға тура келді. Себебі ол кезде сабын әлі жоқ еді. Ал қазір әдемілікке құштар жандарға барлығы дайын. Опадалап, тіпті күтімге арналған кремдер де бар. Алайда сіз оның қалай пайда болғаны жайлы естімеген боларсыз. Ендеше назарыңыз экранда болсын. Қарапайым кремнің тарихы ежелден бастау алады. Адамдар теріні жууға, тазартуға және жұмсартуға, оны күн, жел, жаңбыр, қардан қорғауға, сыртқы келбетін тартымды етуге тырысқанда оның көмегіне жүгін. Біздің заманымызға дейін сақталған және дамудың төменгі сатысында тұрған тайпалар мен халықтардың өмірін зерттейтін археологтар мен ғалымдардың зерттеулері осыны растайды. Ежелгі косметика өсімдіктердің қасиеттерін білумен, жануарлардан алынатын түрлі өнімдерді, минералдарды қолдану тәжірибесімен байланысты болды. Тарихшылардың айтуынша, кремді мысырлық дәрігерлер жасаған. Ондағы қазба жұмыстары кезінде алғашқы бет крем табылды. Сондай-ақ оның құрамында емдік, сергіткіш құралдар мен гүл бар екені анықталған. Кейінірек ежелгі грек емшісі Гиппократ қартаюға қарсы көптеген ерекше крем формулаларын жасады. Оның ізбасары Диокл ағартуға, ылғалдандыруға және бет әлпетіне арналған композициялар дайындады. Косметикалық өнімді сатып алмас бұрын оның белгісін міндетті түрде зерделеу керек. Мұнда өнімнің құрамы егжей-тегжейлі. Сапалы крем негізі табиғи өсімдік майы болып табылады. Үздік нұсқа олив және күнжіт. Жосықсыз өндірушілер мұнай өнімдерін өңдеу кезінде алынған минералды майларды негіз ретінде пайдаланады. Сонымен қатар бет кремінің құрамына міндетті техникалық элементтер жатады. Тері зиянды факторлардан және қоректік заттардан қорғайтын тосқауыл болып табылады. Егер кремде техникалық элементтер болмаса, косметикалық өнімнің белсенді компоненттерінің 1%-дан сәл артық ғана сіңіріледі. Синтетикалық қоспалар негізгі заттардың терінің терең қабаттарына ену ықтималдығын 20%-ға дейін арттырады. Крем сұлулық үшін күрестегі негізгі құрал. Әсіресе дұрыс таңдалған крем бет терісін ылғалдандырады, оны нәрлейді және басқа косметикалық проблемаларды шешуге көмектеседі. Мадина Мұратбекқызы, Зәуре Сағындықова, Таң жарық бағдарламасы.
Адам екі айға дейін тамақсыз өмір сүре алады екен. Егер сіз американдық дерек көздерге сенсеңіз, онда тұтқын Чарльз Макнап бүкіл аштық ереуілінде әлемдік рекорд орнатты. Ол 123 күн ас ішпеген, тек су мен кофе. Е, арасында да адам туралы қызықты ақпараттар көп, ендеше дәл қазір кезекті пайдалы кеңес айдарына береміз. Әріптесіміз қандай кеңестер берді екен, құлақ түре отырыңыз. Көп адам өміріндегі түкке тұрғысы дүниелер үшін шырпыр болып, маңыздыларын ұмытып жатады. Бүгін біз әр адам үшін өміріндегі маңызды 10 қағиданы анықтаймыз. Бірінші жақын адамдар. Олар жұмыс, хобби мен көңіл көтеруден артық болуы тиіс. Жаныңа жақын адамдарды көздің қарашығындай сақтап, қорғау керек. Сондықтан адамның көңілі бір адым насыбайдан қалатынын естен шығармаңыз. Артық затқа жоғалтатын нәрсе қынды уақ, еңбекпен тапқан ақша екенін естен шығармау керек. Адамда неғұрлым аз зат болса, солғұрлым еркін болады. Ақылмен сауда жасауға ұмтылу керек. Өмірлік тәжірибе адам үшін маңызды. Бәріміз жеке шешім қабылдайтын, дана ойлайтын, өзімізге сенімді адам болуға тырысамыз. Бірақ даналық дегеніміз біраз жылдар бойына жиналған тәжірибе екенін ұмытып кетеміз. Өмір дегеніміз дәл осы сәт. Болашақты ойла деп тәрбие алғаннан кейін оны асыға күтеміз. Оған үміт артамыз деп жүріп, уақыттың қалай өтіп кеткенін байқамай қаламыз. Қорқыныш иллюзия. Біз қорқатын нәрсенің басым бөлігі орындалай бермейді. Болғанның өзінде өзіміз ойлағандай жаман дүние емес. Керісінше, қорқынышты жеңген кезде адам сенімді бола түседі. Қарызбен өмірдің жартысы өтіп кетеді. Ақшаны мүмкіндікке қарай жұмсауды үйрену керек. Еркін өмір сүру үшін қарыздан аулақ болған жөн. Достық уақыт пен назарды талап етеді. Достықты жоғалтып алудан сақ болу үшін оны қорғау керек. Жас жай ғана сан. Адамның жасы оның өмірге қарым-қатынасын анықтамауы тиіс. Дені шаурудан басқа ештеңе алып келмейді. Оны жайына жіберу керек. Сонда ғана адам ұзақ өмір сүреді. Күнне 70 мыңға жуық адамға ой келеді екен. Сондықтан құрметті көрермен, сол дүниелердің ішіндегі ең маңыздысын естен шығармаңыздар. Өзіңіз бен жақындарыңызға уақыт бөлуге тырысыңыздар. Айолым Жерсінқызы, Жасұлан Шенгелже, Таң жарық бағдарламасы. Арнамызға жаңа қосылған көрерменге тағы да қайырлы таң. Тікелей эфирде таң жарық ақпаратты сазды бағдарламасы. Біз бүгін иммунитет жайында сөз қозғап отырмыз. Осы тақырып төңірегінде бүгінгі күн сауалы да осы тақырыпқа байланысты. Иммунитет туралы ілімнің негізін салған ғалым кім? Сұрақтың жауабын білсеңіздер, хабарласып, ой бөлісе отырыңыздар. Байланыс нөміріміз 417-57, қаламыздың коды 872-82. Ал байланысу мүмкін болмаған жағдайда экранның төменгі жағында көрсетілген WhatsApp және Instagram әлеуметтік желісіне өз нұсқаңызды хат күйінде жолдасаңыздар болады. Тұрсынғазы Рахимов ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың бірнеше өлеңдеріне ән жазған. Сәби болғым келеді, шашыңнан ескейін, 30-дан асып барамын сынды көптеген тамаша туындылар. Ал олардың шығу тарихы тіптен бөлек. Сазгердің кезекті шығармасының бірі Аягөз Ару. Айтуынша оның жазылуы да қызықты әңгімеге тола. Біздің әндерден тыңдайық. Тұрсынғазы Рахимов ұзақ жол жүрерде көбінесе Мұқағали Мақатаевтың өлеңдер жинағын алып жүрген екен. Сонымен қатар домбырасында қолынан тастамаған. Туынды 1990 жылдары жол үстінде Аягөз өңірінің көріктілігінен туған. Бір жарды кетті, өмірді мәңгі мән соққы. Соларды іздеп, сорларды талай ғаңсытты. Ой, шіркін, тағдырдың қатал заңынан, оларды бізге, оларға бізді таңсыққа. Сазгердің кәсіпкерлікпен айналысып жүрген інісі қой тиеп Қарасазға бармақ болады. Оның өлкеде ақын Мұқағали Мақатаевтың жиені Дүйсен есімді азаматпен іскерлік байланысы болған. Жол жүрмей тұрып ағасына өзімен бірге Қарасазға жүріңіз деп қолқа салады. Сәті түсіп тұрғанда барайын деп Тұрсынғазы Рахимов екі жігітке еріп, үшінші жолаушы болады.
көлке отырғанда екеу бірден аягөз жеріне тіл тегізіп, ешқандай көріктілігі жоқ дейді. Композитор ақының жинағын ақтарып отырып, аягөз ару өлеңіне көзі түседі. Бірден әнін жаза кетеді. Алайда әлдене жетіспегендей сезініп, шығарманың қайырмасын махаббат монологы өлеңінен табады. Сөйтіп жол жөнекей туындыны әбден пісіреді. Аягөз болып ғасырлар алғап көшедай. Аягөз аяй арулар ені кешегай. Аягөз жеріне жеткенде сазгер қос бауырына көлікті тоқтатып дастархан жайыңдар дейді. Екеуі бірден тағамдарын алып жайнатып салады. Жол азық қуаты бойға тараған сәтте домбырасын шерте отырып, ешкім естімеген аягөз аруды асқақтата жөнеледі. Екі бауыры естен танығандай ән әсеріне әбден берілгендері соншалықты, аягөз деген не деген керемет жереді деп тамсанып айтқан әңгімелерін дереу ұмытып сала беріпті. Гүлжан Әлдекен, Зәуре Сағындықова, Таң жарық бағдарламасы. Күз келді, жаңа оқу жылы басталды. Оқушылары мектепке, ал ата-аналары жұмысқа асық үстінде. Ендеше қымбатты көрермен, сыртқа шықпас бұрын сынап бағамына құлақ түруді ұмытпаңыз. Бүгінгі күн сауалына жауап берсем деген көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, байланыстасыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Мәдина. Жаркенттен Бек Мұхаммед ағаларыңыз ғой. Тамаша, Бек Мұхаммед аға, бүгінгі күн сауалына жауап бересіз бе? Ие, жауап беріп көрейін деп едім. Мархабат. Жаңа кісілер айтып жатыр, енді ол мен өзім нұсқамды айтайын деген. Бұл иммунологияның дамуында жаңағы Луи Пастер, мысалы сол вирулентті төмен деген қоздырғышпен иммундау арқылы жаңа тауықтар тырысқақтан қорғау туралы мақала жариялар 1881 жылы. Сонан кейін мынау енді өсімдіктер иммунитеті туралы ілімнің негізін салған, енді өсімдіктердің иммунитеті, сонан кейін жаңағы адамдардың иммунитеті туралы ғылымдар дамыды ғой сала бойынша. Өсімдіктер иммунитеті бойынша жаңағы ілімнің негізін қалаушы Вавилов болып саналды. Ал енді жаңағы адамдардікіне Луи Пастер осы екпелерді егіп, жаңа Сібір жарасына қарсы, тырысқаққа қарсы соларды сынақтан сәтті өткізген болатын 1881 жылы. Деп ойлаймын енді. Тамаша. Сіздің пікіріңізше Луи Пастер, иә? Луи Пастер, мына бізде енді қазақ халқында жаңағы халық болғаннан кейін ұлттың рухани иммунитеті деген болады енді. Жаңағы неден басқа? Медициналық терминнен басқа. Иә. Ұлттың рухани иммунитеті деген жаңағы біздің өзіміздің ұлттық салт-дәстүрді сақтау, жатағымдарға берілмеу, міне сол құлдық психологиядан арылу, отаншылдық, өз елін, жерін қорғауға әрқашан дайын болу. Соның бәрі міне ұлттың рухани иммунитетін қалыптастыру болып табылады. Әнді әзіргі жетікпей тұрған бізге сол енді. Жақсы, Бекмұхаммед аға, жауабыңыз қабылданды. Хабардың соңына дейін бізбен бірге болыңыз. Ал қымбатты көрермен, ендеше бүгінгі күн сауалын қорытындылай өтейік. Иммунитет туралы ілімнің негізін салған ғалым кім? Ал оның дұрыс жауабы ресей биологы, эволюциялық эмбриологияның негізін салушылардың бірі, қабынудың салыстырмалы патологиясын және иммунитеттің фагоцитоздық теориясын жасаушы Илья Мечников болатын. Ал бүгінгі сұраққа алғашқы әрі нақты жауап берген Талдықорған қаласының тұрғыны Айбол Мырза, сізді бүгінгі жеңісіңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Өзіңізге тиесілі сыйлықты екі апта көлемінде редакциямызға келіп алып кетсеңіз болады. Осы орайда барша хабарласқан көрермендерге алғыс айтамыз.
Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Берекелі бейсенбінің ақ таңында жолыққанша. Сіздермен бірге болған мен Мадина Мұратбекқызы келесі кездескенше. Әр шаңырақта жетсу арнасы қосылу болсын.